Tumanda Albion'da turatın Kazak diasporasının müşelleri Öskelen urpakka ülgü bolsın dep ulttuk dästürlerimizde şetildiklerge baş etti. Nauruz köje pisirip tusaukeser rәсімін өткізді. Arkan tartudan jarıs ұйымдастырды. Jat elde jürse de jürege tuğan jer dep soğatın otandastarımız murunduk bolğan igi şaryany әріптесім Ғалымжан Қараманұлы көріп қайтты. Жергілікті қазақтар Наурызда жылда бас қосады. Ұлыбританияның түкпір-түкпірінен жиналып, ұлыстың ұлы күнін тойлайды. Көпшілігі осында отбасы жағдайымен немесе жұмыс бабымен көшіп келгендер, ұлттық тағамдардан дәм татып, туған жерге деген сағыныштарын басады. Диаспора мүшелері Туманды Альбионда түрлі салаларда нәпақасын айырып жүргендер. Бірінің жұмысы мұнаймен байланысты болса, енді бірі ұстаздық етеді. Араларында 20 жылға жуық уақыттан бері осында тұрып жатқандар да бар. Бірақ ешқашан туған жермен байланысын үзген емес. Наурызды ұйымдастыруға мақсатымыз осы бәр қазақтар бірге жиналсын деп, бірге танысып, осы біздің Наурыз мерекесін тойлап дегенде, көп қазақтар бұрын бір-бірін танымаған, ошақта тұрса да, осы Наурыздың арқасымен бәрі бір-бірімен танысып, бір-бірімен жанұяларымен дос болып дегенде. Өте дәмді ас болсын. Диаспора мүшелерінің қатарында ағылшыннан қыз алып немесе ағылшынға күйеуге шыққан қандастарымыз да көп. Ол қыз өсіріп, тәрбиелеп жатыр. Қазаққа күйеу бала болғандар ұшақтың жанында жүгіріп, қызмет етіп жүр. Оттың қызуын қадағалап, палау басуға көмектесуде. Күйеу бала, құда, құда бала сияқты сөздер мен үшін таңсық емес. Мен Қазақстанға барғанда дәстүр бойынша тамақ істеуге көмектесемін. Өзіме ұнайды. Бүгінде дәстүрімнен жаңылған жоқпын. Менің атым Дэвид, қазақша Дауд. Мен Қазақстанда күйеу баламын. Менің жолдасым Орал қаласынан. Бүкіл қазақтар біз Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Қыз келіншектер қауымы болса, асханада Наурыз көже пісіріп, ет асып жатыр. Қазақстаннан әкелінген жайма мен қазыны қазанға салып қайнатуда. Негізі Ұлыбританияға сырт елден тамақ тасуға тыйым салынған. Бірақ ауылдың дәмін сағынғанда қазақтарға ештеңеде бөгет болмайтын сияқты. Бүгінде дастархан құрт пен ірімшікке, қазы мен қартаға толы. Саламатсыз ба, менің атым Камила, мен Англиядан тамын. Мен университетте оқып жатырмын. Мен Шымкентте 7 жыл тұрдым. Үйде қазақша тамақ істеймін. Басақ, палау, бешбармак. Біз Шымкенттен келдік. Осы жерде 12 жыл болып тұрып жатырмыз. Осы жерде жұмыс істейміз. Диаспора мүшелері Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналғандар. Барлығы да ұлтымыздың жөн жоралғыларын жақсы біледі. Салт дәстүрлерін қатаң сақтайды. Балаларына үйретіп, бұлжытпай орындауларын қадағалайды. Бұл күні де әдет-ғұрыптарымыз қайта жаңғырды. Өскелең ұрпақ көрсін білсін деген ниетпен жиналғандар тұсаукесер рәсімін өткізді. Жаңа өмірге қадам басқан баланың жүйрік болып шауып кетуін тіледі. Бұдан бөлек сыйлы қонаққа бас тартылды. Қойдың көзі мен құлағы, тілі мен құйқасы талаптарға сай үлестірілді. Бұдан кейін Қазақтың ұлттық ойындары да көрініс тапты. Арқан тарту жарысы ұйымдастырылып, ерлер бөлек, әйелдер бөлек күштерін сынап көрді. Мен Тараздың тумасымын. Мен Астанада 20 жыл тұрдым. Осы бір жыл болды. Біз Blackburn деген Англияның қаласына көшіп келдік. Үлкен мақсат ол қызыма осы дәстүрлерді көрсету. Жасын, көремін Наурызды. Жіпті тартуды үйрендім, және сәукесі. Және мен үйлен айттым. Ұлыбританиядағы ұлы дала тойын ұйымдастырушылар дегеніне жеткендей. Ересектер ішке кіріп кеткеннен кейін кішкентайлар ешкімнің айтуынсыз ақ арқан тартып ойнады. Бала көргенін істейді. Ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі деген осы шығар. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.